Балашу – болжам жасаудың ертеден келе жатқан түрі. Қазақпен бірге жасасып келе жатқан сенімнің бір түрі десе де болады. Халықтың наным сенімі бойынша бұл әдіс арқылы адамдар өткенімен болашағын болжай білген. Жауырынға, жұлдызға, қой құмалағына, жер бетіндегі өзгерістерге қарап, табиғаттың түрлі құбылыстарын алдын алып біліп отырған. Мұндай әдіспен айналысатын адамдарды халқымыз бақсы, балгер деп атаған. Ал кей мемлекеттерде карта мен балашу мен адам тамыры арқылы болжау кеңінен таралған. Ал бүгінгі таңда бақсы балгерлердің саны көбеймесе азайған жоқ. Сонымен қатар сеніп барушылардың да қарасы азаймаған. Мұндай адамдарды іздеп табуда қиынға түспейді. Ең аяғы олар өздерін ғаламтор арқылы да жарнамалай бастады. Адам қарасы көп жерлерден аңғару қиын емес. Сол құмалақшылардың айтқаны келмей жатса, таңғалмаңыз, бірақ көпке топырақ шашпаймыз. Ең бастысы қалтаңыз қағылып, алданып қалмасаңыз болғаны. Аталарың келіп отыр. Кім? Танымайсың оларды. Ұруың қандай? Ойықпын. Ұлы жүз. Кеше ішім ежуға болып отыр. Бұл бақсылықты немесе балгерлікті біз жоққа шығара алмаймыз. Бірақ тәуелсіздік алғаннан бері бұл бақсылықтың саны көбеймесе азайған жоқ. Азамат Әбілқайыр, Нұрбек Отаров, Арайл Таң үшін.